Отырар аудандағы Көкмардан жалпы орта мектебінің 3-ші сынып оқушылары бәліш сатып, одан түскен қаржыны су тасқынынан зардап шеккен аймаққа жіберді. Сынып жетекшісі су тіршілік көзі атты ашық сабақ өткізген мұғалім сабақ тақырыбын еліміздегі су тасқынымен байланыстырыпты. Ел басына күн туған кезді сабақ тақырыбымен ұштастырған ұстаздың дәрісіне қатысқан оқушылар зардап шеккен аймақ тұрғындарына көмек бергісі келген. Балалар ертесі күні ата-анасының көмегімен түрлі тәтті бәліш пісіріп, үлкен үзілісте сатуға шығарыпты. Ал түскен қаржыны көп болмаса да, Орал қаласына көмек ретінде аударған.